Эфир продолжит брифинг Центральной избирательной комиссии. Там готовы озвучить итоги выборов депутатов Мажилиса парламента. Коллеги. Қайырлы күн, құрметті отырысымызға қатысушылар, құрметті әріптестер. Отырысымызға орталық сайлау комиссиясының 6 мүшесі қатысып отыр. Өздеріңіз білетіндей, комиссиямыздың мүшесі Шафхат Өтемісов ресми іссапарда жүр. Қажетті кворумымыз бар, сол себепті отырысымызды ашық деп жариялаймын. Сайлау науқаны аясында бүгін біз 32-ші отырысымызды өткізіп отырмыз. Және оған әдеттегідей саяси партиялардың құралдық ақпарат құралдарының өкілдері қатысуда. Сонымен қатар орталық сайлау комиссиясының бүгінгі отырысына бас прокуратураның цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі, әділет, ішкі істер министрліктерінің жауапты лауазымды тұлғалары шақырылып қатысып отыр. Бүгінгі біздің отырысымызға Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының демократиялық институттар және адам құқықтары бюросының сайлауды бақылау жөніндегі комиссиясының өкілдері де шақырылған болатын. Сонымен қатар отырысымыз әдеттегідей интернет ресурс пен YouTube арқылы тікелей трансляциялауда. Отырысымыз сурда аудармамен де қамтылған. Құрметті әріптестер, күн тәртібіне бір ғана мәселе шығарылуы қарастырылып отыр. Күн тәртібінің тақырыбын сіздермен алдын ала пысықтаған болатынбыз, экранға да көрсетіңіздер. Атап өтейін, 2023 жылғы 19 наурызда өткен Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің 8-ші сайланымы депутаттарын кезектен тыс сайлаудың қорытындыларын анықтау туралы. Осындай бір мәселе шығарылып отыр, дауыс беруіміз керек, кім қолдайды? Рахмет, бір ауыздан. Сонымен күн тәртібі қабылданды. Құрметті әріптестер, күн тәртібінің негізгі мәселесіне көшпес бұрын келесі ақпаратты назарларыңызға ұсынамын. Мәслихат депутаттарын сайлаудың қорытындыларын анықтау және жариялау тиісті аумақтық сайлау комиссияларының құзыретіне жатады. Осыған байланысты аудандық, қалалық, аумақтық сайлау комиссиялары сайлау күнінен бастап 2 күн мерзімнен, яғни 21 наурыздан кешіктірмей 37 қалалық, 166 аудандық мәслихатқа сайлаудың қорытындыларын шығару бойынша тиісті шешімдерін бұқаралық ақпарат құралдарында жариялаған болатын. Бұл заң талабы. Ал облыстық Астана, Алматы, Шымкент қалаларының аумақтық сайлау комиссиялары сайлау күнінен бастап 5 күн мерзімнен, яғни 24 наурыздан кешіктірмей 20 облыстық республикалық маңызы бар қалалардың және Астананың мәслихаттарына сайлаудың қорытындыларын шығару және тікелей эфирде жариялау бойынша тиісті жұмыстарды жүргізді. Сонымен қатар аумақтық сайлау комиссияларының барлық 223 мәслихат депутаттарын сайлау қорытындылары туралы шешімдерді орталық сайлау комиссиясының ресми интернет ресурсында сілтеме түрінде орналастырғанына назарларыңызды аударамын. Енді күн тәртібінің негізгі сұрағына көшейік. Құрметті әріптестер, отырысқа қатысушылар, сайлау заңнамасының нормаларына сәйкес республиканы тұтас алғанда мәжіліс депутаттары сайлауының қорытындыларын орталық сайлау комиссиясы сайлау өткізілген күннен бастап 10 күн мерзім ішінде анықтайды және жариялайды. 20 наурызда орталық сайлау комиссиясы парламент мәжілісінің депутаттарын сайлаудың алдын ала нәтижелерін жариялады. Ал бүгін біз 2023 жылғы 19 наурызда өткен аумақтық сайлау комиссияларының хаттамалары негізінде Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттарын кезектен тыс сайлаудың түпкілікті қорытындыларын шығара аламыз. Осылайша, сайлаушылардың нақтыланған тізімдеріне сәйкес Қазақстан Республикасы азаматтарының жалпы саны 12.035.578 адамды құрады. Біріншіден,
Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің пропорционалды өкілдік жүйесі, яғни партиялық тізімдер бойынша сайланатын 8-ші сайланымының 69 депутатын сайлауда саяси партиялар үшін және бәріне қарсы 6.366.441 дауыс берілді. Жалпы республика бойынша сайлаушылардың дауыстары келесідей бөлінді. Олардың өңірлердегі көрсеткіштерін экраннан көруге болады. Қосыңыздар. Сонымен Қазақстан Республикасы бойынша Ақ жол Қазақстан Демократиялық партиясына 535.139 дауыс немесе 8.41%. Аманат партиясына 3.431.510 дауыс немесе 53.09%. Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясына 693.938 дауыс немесе 10.09%. Жалпы ұлттық социал-демократиялық партияға 331.058 дауыс немесе 5.12%. Қазақстандық байтақ жасылдар партиясына 146.431 дауыс немесе 2.13%. Қазақстан халық партиясына 432.920 дауыс немесе 6.18%. Республика партиясына 547.154 дауыс немесе 8.59%. Бәріне қарсы 248.291 адам немесе 3.19% сайлаушы дауыстарын берді. Осылайша партиялық тізімдер бойынша дауыс беру қорытындыларына қарай депутаттық мандаттарды бөлуге келесі 6 саяси партия жіберілді. Ақ жол, Қазақстан Демократиялық партиясы, Аманат партиясы, Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы, Жалпы ұлттық социал-демократиялық партия, Қазақстан халық партиясы, Республика партиясы. Қазақстандық байтақ жасылдар партиясы 5%-дық кедергіні еңсермеуіне байланысты мандаттарды бөлуге қатыспайды. Сонымен дауыс берудің қорытындыларына қарай депутаттық мандаттар саяси партияларға төмендегідей бөлінеді. Ақ жол Қазақстан Демократиялық партиясы 6, Аманат партиясы 40, Ауыл халықтық демократия патриоттық партиясы 8, Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы 4, Қазақстан халық партиясы 5, Республика партиясы 6. Партиялық тізімдер бойынша дауыс беру қорытындылары туралы деректер слайдта көрсетілді, көріп те отырсыздар. Ал енді құрметті орталық сайлау комиссиясының мүшелері парламент мәжілісінің депутаттарын бірыңғай Жалпы ұлттық сайлау округының аумағы бойынша сайлау қорытындылары туралы тиісті құжаттарды бекіту рәсіміне көшейік. Бұл кезекте біз тиісті хаттама мен қаулыны қабылдауымыз қажет, ол үшін дауыс беруіміз керек. Дауыс беруге шақырам, әріптестер, кім қолдайды? Рахмет, бір ауыздан тиісті құжаттар қабылданды. Орталық сайлау комиссиясының аппаратына. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің 8-ші сайланымы депутаттарын бірыңғай жалпы ұлттық сайлау округының аумағы бойынша сайлау қорытындылары туралы хабарды бұқаралық ақпарат құралдарында жариялауды тапсырамын. Саяси партиялар басшылығының назарына депутаттық мандаттарды бөлу кезектілігін саяси партияның басшы органы партиялық тізімге енгізілген кандидаттар арасынан сайлау қорытындылары жарияланған күннен бастап 10 күннен кешіктірмей айқындайтындығына аударамын. Депутаттық мандаттарды бөлген кезде 3 санат өкілдерінің, әйелдердің, жастардың, мүгедектігі бар адамдардың саны жиынтығында
партия алган депутаттық мандаттардың жалпы санының кемінде 30% құрауға тиіс. Бұл сайлау туралы конституциялық заңның талабы қатаң сақталуға тиіс. Екінші, 29 бір мандаттық аумақтық сайлау округі бойынша сайланатын Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің 8-ші сайланымы депутаттарын сайлау нәтижелері туралы округтік сайлау комиссияларының хаттамалары негізінде орталық сайлау комиссиясы мынаны белгіледі. Астана қаласы номері 1-ші сайлау округы сайлау бюллетендеріне 37 кандидат енгізілді. Дәулет Болатұлы Тұрлыханов 71698 дауыс алып сайланды. Астана қаласы номері 2-ші сайлау округы сайлау бюллетендеріне 34 кандидат енгізілді. Дәулет Төлеутайұлы Мұқаев 51769 дауыс алып сайланды. Алматы қаласы номері 3-ші сайлау округы. Сайлау бюллетендеріне 30 кандидат енгізілді. Ермұрат Сейтқазыұлы Бапи 23690 дауыс алып сайланды. Алматы қаласы номері 4-ші сайлау округы. Сайлау бюллетендеріне 28 кандидат енгізілді. Ерлан Дәулетұлы Стамбеков 15930 дауыс алып сайланды. Алматы қаласы номері 5-ші сайлау округы. Сайлау бюллетендеріне 24 кандидат енгізілді. Бақытжан Жұмабекұлы Базарбек 22685 дауыс алып сайланды. Шымкент қаласы номері 6-ші сайлау округы. Сайлау бюллетендеріне 8 кандидат енгізілді. Данабек Ержанұлы Исабеков 21098 дауыс алып сайланды. Шымкент қаласы номері 7-ші сайлау округы. Сайлау бюллетендеріне 7 кандидат енгізілді. Болатбек Нажмиденұлы 19851 дауыс алып сайланды. Абай облысы номері 8-ші сайлау округы. Сайлау бюллетендеріне 7 кандидат енгізілді. Нұртай Салихұлы Сабильянов 131872 дауыс алып сайланды. Ақмола облысы номері 9-ші сайлау округы. Сайлау бюллетендеріне 10 кандидат енгізілді. Айна Ермекқызы Мысралимова 154587 дауыс алып сайланды. Ақтөбе облысы номері 10-ші сайлау округы. Сайлау бюллетендеріне 11 кандидат енгізілді. Қазыбек Құрманғалиұлы Әлішев 238195 дауыс алып сайланды. Алматы облысы номері 11-ші сайлау округы. Сайлау бюллетендеріне 9 кандидат енгізілді. Ардақ Құттықожаұлы Назаров 122242 дауыс алып сайланды. Алматы облысы номері 12-ші сайлау округы. Сайлау бюллетендеріне 14 кандидат енгізілді. Данияр Алдабергенұлы
Қасқарауов 153.225 дауыс алып сайланды. Атырау облысы номері 13-ші сайлау округі. Сайлау бюллетендеріне 11 кандидат енгізілді. Әділ Орынбасарұлы Жұбанов 107.973 дауыс алып сайланды. Батыс Қазақстан облысы номері 14-ші сайлау округі. Сайлау бюллетендеріне 9 кандидат енгізілді. Абзал Темірғалиұлы Құспан 126.784 дауыс алып сайланды. Жамбыл облысы номері 15-ші сайлау округі. Сайлау бюллетендеріне 6 кандидат енгізілді. Мұқаш Зұлқарнайұлы Искандеров 99.021 дауыс алып сайланды. Жамбыл облысы номері 16-ші сайлау округі. Сайлау бюллетендеріне 6 кандидат енгізілді. Гүлдара Алданышқызы кешіріңіздер Нұрымова 190.078 дауыс салып сайланды. Жетісу облысы номері 17-ші сайлау округі. Сайлау бюллетендеріне 13 кандидат енгізілді. Руслан Садуақасұлы Қожасбаев 132.678 дауыс алып сайланды. Қарағанды облысы номері 18-ші сайлау округі. Сайлау бюллетендеріне 9 кандидат енгізілді. Құдайберген Бексұлтанов 132.471 дауыс алып сайланды. Қарағанды облысы номері 19-ші сайлау округі. Сайлау бюллетендеріне 10 кандидат енгізілді. Арман Қобыландұлы Қалықов 145.228 дауыс алып сайланды. Қостанай облысы номері 20-ші сайлау округі. Сайлау бюллетендеріне 10 кандидат енгізілді. Еркін Аманжолұлы Әбіл 192.175 дауыс алып сайланды. Қызылорда облысы номері 21-ші сайлау округі. Сайлау бюллетендеріне 10 кандидат енгізілді. Мархабат Жайымбетұлы Жайымбетов 148.646 дауыс алып сайланды. Маңғыстау облысы номері 22-ші сайлау округі. Сайлау бюллетендеріне 9 кандидат енгізілді. Еділ Терекбайұлы Жаңбыршын 119.336 дауыс алып сайланды. Павлодар облысы номері 23-ші сайлау округі. Сайлау бюллетендеріне 11 кандидат енгізілді. Амантай Жарқынбек 168.625 дауыс алып сайланды. Солтүстік Қазақстан облысы номері 24-ші сайлау округі. Сайлау бюллетендеріне 10 кандидат енгізілді. Еркебұлан Нұрмағанбетұлы Мәмбетов 153
3736 дауыс алып сайланды. Түркістан облысы номер 25-ші сайлау округы. Сайлау бюллетендеріне 4 кандидат енгізілді. Қайрат Рахымұлы Балабиев 142595 дауыс алып сайланды. Түркістан облысы номер 26-ші сайлау округы. Сайлау бюллетендеріне 6 кандидат енгізілді. Ұласбек Сәдібеков 92445 дауыс алып сайланды. Түркістан облысы номер 27-ші сайлау округы. Сайлау бюллетендеріне 9 кандидат енгізілді. Темір Базарбайұлы Қырықбаев 117534 дауыс алып сайланды. Ұлытау облысы номері 28-ші сайлау округы. Сайлау бюллетендеріне 8 кандидат енгізілді. Ерболат Жалғасбайұлы Сатыбалдин 44406 дауыс алып сайланды. Шығыс Қазақстан облысы номері 29-ші сайлау округы. Сайлау бюллетендеріне 10 кандидат енгізілді. Ұлықбек Шабданұлы Тумашинов 165596 дауыс алып сайланды. Құрметті әріптестер, құрметті отырысымызға қатысушылар, ал енді Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің бір мандаттық аумақтық сайлау округтері бойынша сайланатын 8-ші сайланымы депутаттарын сайлау қорытылары туралы тиісті құжаттарды бекіту рәсіміне көшуіміз қажет. Дауыс беруіміз керек. Бұл жерде біз тиісінше хаттама және қаулыны қабылдауымыз керек. Жобалары алдын ала дайындалған, пысықталған. Сондықтан дауыс беру рәсіміне көшейік. Кім қолдайды? Рахмет. Бір ауыздан сонымен тиісті құжаттар қабылданды. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің 8-ші сайланымы депутаттарын бір мандаттық аумақтық сайлау округтері бойынша сайлау қорытылары туралы хабарды бұқаралық ақпарат құралдарында жариялауды тапсырамын. Сайлау процесіне қатысушылардың назарына сайлау қорытындылары анықталғаннан кейін күнтізбелік 3 күннен кешіктірмей кандидат, саяси партия, орталық сайлау комиссиясына өз сайлау қорының қаражатын пайдаланғаны жөнінде есеп беруі міндетті. Онда сайлау қорына ақшалай түсімдер көздері және сайлау қоры қаражатының барлық шығындары көрсетілуі қажет. Ал орталық сайлау комиссиясы сайлау қорлары бойынша есептілікті сайлау қорытындылары жарияланған кейін 5 күн ішінде бұқаралық ақпарат құралдарында жариялайды. Бұл заңның талаптары. Сайлау заңнамасында белгіленген барлық рәсімдік мерзімдері сақтау маңызды. Құрметті әріптестер, орталық сайлау комиссиясының отырысына қатысушылар, сайлауда дауыс беру қорытындылары анықталып, парламент мәжілісінің депутаттары сайланды. Баршаңызды осы маңызды мемлекеттік және саяси оқиғамен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Парламент мәжілісі мен мәслихаттарға сайлау жалпы халықтық қолдау тапқан конституциялық реформа негізінде жаңартылған сайлау заңнамасына сәйкес өтті. Сайлауды өткізудің жаңа форматы үлкен қоғамдық қызығушылық тудырды және саяси бәсекелестікті күрт
жандандырды. Сайлауалды жарысқа тіркелген барлық 7 саяси партия, оның ішінде 2 жаңа партия қатысты. Азаматтардың өзін-өзі ұсыну мүмкіндігінің арқасында жекелеген округтердегі бәсекелестік 63 адамды, ал тіркеу фактісі бойынша бір мандатқа 42 адамды құрады. Сайлауды әзірлеу мен өткізуді ұйымдастыру Қазақстан Республикасының ұлттық заңнамасына және халықаралық міндеттемелеріне қатаң сәйкес түрде ашықтық пен айқындық қағидаттарында жүзеге асырылды. Халықаралық ұйымдардың бағалауы бойынша сайлау алды жарысқа қатысушылар белсенді және еркін науқан жүргізді. Азаматтардың ерік білдіруі үшін кешенді жағдайлар жасалды. Мүгедектердің сайлау процесіне қол жеткізілуін жеңілдету бойынша бірнеше оң бастамалар іске асырылды. Учаскелерде мүгедектігі бар азаматтардың дауыс беруі үшін қажетті жағдайлар жасалды. Көру қабілеті бұзылған адамдар үшін сайлау бюллетендеріне Брайль қарпымен трафареттер жасалып, барлық сайлау учаскелері олармен қамтамасыз етілді. Халықаралық байқаушылар сайлау органдарының сайлаушылар үшін ауқымды және инклюзивті ақпараттық науқан өткізгенін, сайлауға тиімді дайындалғанын және дауыс беру күннің ұйымдастырылуын жоғары бағалады. Сайлау процесіне 240 аумақтық, 10223 учаскелік, 3053 округтік комиссиялар тартылды. Олардың құрамына 86 мыңнан астам мүше кірді. Оның ішінде тек 800 адам 1%-дан азы тұрақты кәсіби негізде жұмыс істейтіндер. Орталық сайлау комиссиясы төменгі деңгейдегі сайлау комиссияларына, сондай-ақ саяси партияларға, бұқаралық ақпарат құралдарына және азаматтық қоғам ұйымдарына арналған жалпы ұлттық қасқатты оқыту бағдарламасын енгізді. Бір қатар миссиялардың байқаушылары оған жоғары баға берді. День голосования наблюдения за избирательными процедурами осуществляли более 81 тысячи национальных наблюдателей. В том числе 38 981 доверенное лицо кандидатов политических партий, 19 тысяч наблюдателей от политических партий, 23 383 наблюдателя от 252 аккредитованных общественных объединений. Приняли участие 793 наблюдателя от иностранных государств, международных организаций. На избирательных участках также присутствовали представители зарубежных и отечественных средств массовой информации, освещающие ход выборов, в том числе 1144 представителя казахстанских СМИ, 236 аккредитованных журналистов из средств массовой информации зарубежных стран. Хочу поблагодарить национальных и международных наблюдателей, представителей общественных объединений и средств массовой информации за содействие в обеспечении прозрачности и гласности избирательного процесса. Сайлау процесіне қатысушылар өткен сайлау науқаны сайлаушылардың, байқаушылардың және тіпті сайлау комиссияларының өздері үшін әжептәуір күрделі болғанын атап өтті. Бұл жаңадан пропорционалды мажоритарлық жүйенің енгізілуіне сәйкес электоралдық ережелердің өзгеруіне парламент мәжілісі мен барлық деңгейдегі мәслихаттар депутаттарын сайлаудың біріктірілуіне байланысты деп ойлаймыз. Сайлау органдары үшін бұл науқан ерекше сынақ болғанымен, олар жалпы өздеріне қойылған күрделі міндетті орындап шықты. Барлық деңгейдегі сайлау комиссиялары мүшелерінің басым көпшілігінің сайлауды ұйымдастырушылардың орталықтағы және жергілікті жерлердегі адал жұмысын атап өткім келеді.
Сайлау күнінің өзі тыныш өтті және дауыс беру тиімді ұйымдастырылды. Мұны сайлау процесіне қатысушылардың көпшілігі ұлттық және халықаралық байқаушылар атап көрсетті. Соған қарамастан, жекелеген өңірлердегі кейбір учаскелерде дауыс беру және дауыстарды санау рәсімдерін жүргізу кезінде бұзушылықтар жіберілді. Біз бұл туралы да ашық айтып отырмыз. Дауыс беру күні сайлау заңнамасын сақтау шеңберінде учаскелік сайлау комиссиялары тиісті құқықтық жауапкершілік шараларын қолданды. Осылайша заңды бұзғаны үшін учаскелік комиссиялардың шешімдерімен олардың жұмысына қатысудан 19 мүшесі дереу шеттетілді. Аталған ақпараттық материалдардың әлеуметтік желілерде таралуына және сайлау комиссияларына осындай өтініштердің түсуіне байланысты біз бас прокуратураға 19 наурызда сайлау күні тексеру және құқықтық бағалау жүргізу туралы сұрау салу жібердік. Бас прокуратураның ресми ақпараты бойынша дауыс беру күні 42 адамның тарапынан құқықтық бұзушылықтар тіркеліп, олардың барлығы жауапқа тартылды. Олардың ішінде 7 учаскелік комиссия мүшесіне әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодекстің 108-ші бабы, ал 18 учаскелік комиссия мүшесіне 110-ші бабы бойынша айыппұл салынды. Алайда осы іс-әрекеттер азаматтардың ерік білдіру нәтижелеріне әсер етпеді және сайлау округіндегі немесе тиісті әкімшілік аумақтық бірліктегі сайлау нәтижелерін сенімді түрде анықтауға мүмкіндік берді. Өкінішке орай, осы уақытқа дейін отбасылық дауыс беру дәстүрі, яғни отбасы мүшелері мен басқа да жақындар үшін дауыс беру, дауыс беруге арналған кабинада бір мезгілде бір адамнан артық болу дәстүрі, тағы басқа да кемшіліктер әлі де жойылған жоқ. Аумақтық сайлау комиссиялары барлық анықталған құқық бұзушылықтарды жан-жақты талқылап, саяси партиялар мен қоғамдық бірлестіктермен бірлесе отырып, жергілікті комиссия құрамдарын жаңарту бойынша нақты ұсыныстарды пысықтауы қажет. Бұл кемшіліктерді жүйелі сипатта орын алмағанымен бей-жай қалдыруға болмайды. Оларды жойып, алдағы уақытта жол бермеу қажет. Өз тарапынан орталық сайлау комиссиясы бұл жұмысты күшейтіп, тұрақты бақылауда ұстауды жоспарлап отыр. Кәсіби негізде жұмыс істейтін аумақтық сайлау комиссиялары қателіктермен жұмыс жүргізуі, олардан қорытынды шығаруы және сайлау рәсімдерінің ашықтығы мен анықтығын заңды қатаң сақтай отыра қамтамасыз етуі тиіс. Сайлау науқанына қатысу тек саяси ғана емес, сонымен қатар құқықтық процесс екенін атап өткім келеді. Сондықтан сайлау заңнамасын сақтау жөніндегі талаптар сайлау процесінің барлық қатысушыларына бірдей дәрежеде қолданылады. Құрметті әріптестер, өздеріңіз білетіндей, прокуратура органдары сайлау алдындағы үгіт жүргізу тәртібі мен шарттарының бұзылуы жағдайларын тіркеді. Мәселен, орталық сайлау комиссиясына бас прокурор парламент мәжілісінің депутаттығына кейбір кандидаттардың сайлау туралы заңнаманы бұзғаны үшін әкімшілік жазалау шараларына тартылуына байланысты 9 ұсыным енгізген болады. Бұл жағдайларда сайлау туралы конституциялық заңның 47-ші бабының нормаларына сәйкес орталық сайлау комиссиясы өзінің тиісті шешімдерін шығарды. Кандидаттардың белсенділігі, сайлаудың барлық кезеңдеріндегі саяси бәсекелестік, қоғамдық пікір таластың өткірлігіне ықпалын тигізді. Дауыс беру күнінің әр түрлі бағаларына және оның нәтижелеріне әсер етпей қоймады. Алайда барлығы бірдей жеңіске жететін сайлау болмайды. Бір мандатқа 37 кандидат дауысқа түскенде де, 4 кандидат түскен жағдайда да кейбір тұлғалар өз наразылығын білдіріп те жатады. Біз
кандидаттардың және сайлау процесіне басқа да қатысушылардың мұндай ұстанымдарына түсіністікпен қараймыз. Олардың өз сайлау құқықтарын қорғау үшін тиісті инстанцияларға және сот органдарына жүгіну құқығы заңмен қарастырылған. Құрметті әріптестер, сайлау комиссияларына келіп түскен барлық өтініштерге уақытылы және заң аясында жауап беріледі. Құрметті біздің отырысымызға қатысушылар, осымен күн тәртібіндегі сұрақ толығымен қаралып бітті. Осымен орталық сайлау комиссиясының отырысын жабық деп жариялаймын. Қатысқандарыңыз үшін баршаңызға рахмет.